Ey барлықтарына сәлем. Біз қазір Көктөбеге баратырық. Алматыда қанша тұрып тұр, әлі барып көрмеп. Точно, енді баратсың ба? Бірінші рет баратыр. Сен барып көріп пе? Мен бір рет апарған иә. Бірақ 3 жыл бұрын барған. Уже барып жатырсың мысалы. Тұрмағанда, но барып таған. Біз тұрып бармағанбыз. Сол бүгін гештальтын жабуға бара жатырмыз. Өте байлардың машиналары тұр. Байлардың ба, Қытайлардың. 30 миллион, 20 миллион. Ол вообще такси күтіп отырмыз. Такси бағасы арзан екен, но ұзақ екен. 30-35 минут жетті. Біз машинамен келдік. Негізі 31 минут көрсетіп тұрған. Жолда бір 15 минутта ма, 18 минутта келіп қойдық. Сенбі жексенбі күндері 10-нан 23:45-ге дейін істейді. Қазір жоғары шығамыз. Алматыны алақанымызда көрге яптаған. Адам көп очередьта. Мына есікті жауып қойған. Адам босаған кезде ғана санап кіргізіп жатыр. 3-4 адамнан солай. Ар жағында да очередь. Негізі айтып жатырмын да, жаяу 30-40 минут тексеріп, не тұрған жер ғой, не тұрған жер. Не колесо тұр ғой. Машинамен де баруға болады. Канаткамен де. Машинамен үшін ақша ғой. 10 мың теңге ма, сол ақшаға бірдеңе машинамен кірісі. Жоқ ғой. Ондай бір Қазір тексереміз. Бір адамға барып қайтуы 8 мың теңге. Мынандай канаткалар ғой. Жаңа айтқандай 8 мың деп айттым ғой, айттым. Очередь наоборот екен былай. Мынаған отырға жатырық, короче. Воскресенье болса да адам аз. Какой красивый закат, и он рождается здесь, внутри меня. Какой красивый закат, и он рождается здесь, внутри меня. Какой... Фотограф, везде фотограф деген екен. I'm trying. Like the mountains somewhere. He's on like on the Алмалар. plane. Ooh, almost there. Landing. Don't touch him. Нам сейчас надо будет. Келдік, короче. Be ready, be ready. Ой, абалендер. Мынау 5 мың теңге. Ана жерде Fast Coaster деген оған отырғай жатыр. Мен отырмаймын ондай жатырға. Мен екінші рет ондайға жоламаймын уже. Бір рет көріп қоғам. Teşekkür ederim. Кажется, күнде күштірек болады. Жанға алып Қасан? Мысал. Бағалары осындай. Fast Coaster бір айналымы 5 мың теңге үлкен адамға. Сразу айтып кететін нәрсе, мұнда QR кодпен төлем жасауға болмайды. Наличка немесе карта. Сол үшін сразу дайындалып келіңіздер. Көктөбе деген жерден қандай вид ашылады? Мынандай вид ашылады. Онда алақандағыдай деп айта аламыз ба, білмеймін. Fast Coaster'ға очередь. Міне. Бір адам немесе 2 адам ғана отыра алады. Мына жерде ережелері. Тоқтатып көрбасаңдар болады. 100 килограмм болсам, сонда жанына 40 килограмм адам отыра алмайды ғой. Отыра алмайды ғой. Бұл деген не ғой? В общем, вид осындай. Бізде бүгін бәрі фотограф, видеограф өз очередьпен болып отыр. Кімнен көрінбей жатыр. Мен фотоға вообще қатты. Түсірген фотосын мына жерге қоямын, короче. Samsungпен қолдану білмеймін мен. Samsungпен айырын келтіре алмадым. Давай. Да? Онда бізді кіркетік та?
Мына бала таксисini қарап жатыр қайта. Алматыдағы ең басты проблемалардың бірі бұл орналардың осылай толып кетуі. Орны жетіспейді немесе мынаны вақытылы тазалап отырмайды. Осы жайлы не ойлайсыздар? Мысалы, мына жерде бар, басқа жерден еш көріп тұрғам жоқ та. Адам потогы көп, но орнына біреу ғана. Одан кейін адамдар осылай тастайды. Темекі шегеді екен. Мынандай әдемі жерде қалай темекі шегеді екен, мысалы. Мына жақтан отырады, мына жерден келеді. Осылай қойып жатыр. Дайындап. Мынандай зат істетуге болады екен. Өзіңіздің фото-видеоңызды. Что-то не очень. Мынандай ақша беруге стоит па? Электронный сурет 2000 теңгеге мынандай. Болатын сияқты. Нече мынау? Екісте 5 қой дейм. Кішкентайлау сияқты ғой анау. Біздің қазақтар шетелдіктермен ыммен сөйлесіп отыр. Ойба, анау жақсы тұрады. Мына кадр зор болды. Артымызда бағана біз келген сияқты ұшты. Ойбау, кетті-ау. Кетіп барады. Гарибан адамдарымыз отырмады. Анау Қазақстан отель деген анау ма? Көш атып тұрған. Иә, мынау Қазақстан отелі үшті. 4-5 теңге іштім ба, құттайым тұрады. Мен солай неше жыл өмір сүріп бермін керек. Сосын тамаққа Біз осындай жақсы қайтып бара жатырмыз. Просто келіп қайтып көңіл көтерген. Ана свиттер енді қосып тағырш. Имеется в виду бірінші рет барғанның бірінші. Алматы киноцентрға келдік. Кинотеатр деген. Сырт осындай екен. Уже кеш болды. Андай 1x-пен жазуға тура келеді. Но бәрібір. Самсунг болғаннан кейін 05-пен жаза бересіз. Не кіріп көрейік. Осындай ескі. 35 миллиметр. Өтірік айтып жатсың, проекторлар ғой анау. Жегізіп жатыр шынау. Білмейтін адамдарға жестко жегізеді екен. Қандай мынандай кадр аламын ғой. Иә. Мен мынаны осындай Шәкен ағамыздың, Айманов ағамыздың бейнесі бар екен. Мына жерде болмаған ма тарихта? Біз осымен Көктөбеден түсіп, енді тамақ ішуге локум немесе чайла екеуінің біреуін таңдағанбыз. Сосын баға жағынан чайланы таңдадық. Отырсақ, мынандай болып отыр. Аяғыма жаңбыр болып отыр мына жер. Мына жерде қызу әңгіме кетіп жатыр. Алиби өзінің историяларын айтып жатыр. Сөйтіп, осы влогты Тамамдаймыз, межесіне жетті. Сондай дейді ғой. Бұл видеоблог емес, бұл Еркебұланның қарапайым өмірінің өзінде. Келесі көріскенше.